Арма көрермен, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде 24 кезет таңы, әртесім Марал Байғара. Жарияша Замат Абылқайыр. Сөз басын бір қайырайық. Жарығы жоқ, суы жоқ. Таразда 11 инвестициялық жобаны бастауға инфрақұрылым қолбайлау болып тұр. Дерт меңдеп барат. Елде қатерлі ісікке шалдыққан әйелдер көбейді. Одан құтылудың жолы қандай? Естайға әлемде жоқ ән салдырған әйгілі композитор Қорланға неше ән арнаған? Тарихтың бір беті ашылды. Түркістанда хандардың тарихы жазылған көне кітап табылды. Таразда 11 инвестициялық жоба басталмай жатып тоқтады. Өйткені осы зауыттар салынатын индустриалдық аймақта ешқандай инфрақұрылым жоқ. Жергілікті билік инвесторларға жерді беруін берген, бірақ құрылысты бастауға ол жерде не жарық жоқ, не су жоқ. Мәселе енді қашан шешіледі? Тілшіміз Мерей Байыт анықтап көрді. Мына тыңайтқыш зауыты жыл басында ашылып, 40 адамды жұмыспен қамтуы тиіс еді. Сөйтіп, жылына 9000 тонна өнім шығару жоспарланған. Ал қасындағы бос жерге инвесторлар тігін фабрикасын саламыз деп жоспар құрған, бастапқыда құрылыс қарқынды жүргенімен инфрақұрылымның жоқтығынан жарты жолдан тоқтап қалды. Айнур Тастанова 2022 жылы өзбекстандық инвесторлармен бірігіп Тараздан қос зауыттың құрылысын бастады. Жергілікті билік 265 миллион теңгенің жобасын арнап, индустриялық аймақтан 2 гектар жер берген. Бірақ әкімдік бөлген жердің бір бөлігі қызыл аймаққа түсіп, жарты гектарын қайтарып алады. Бұл мәселенің басығына инвесторларды қолдау орталығы зауыт салынса инфрақұрылыммен қамтимыз деп мәлімдеген, бірақ оның бірі жоқ. Алғашқы уақытта инфрақұрылым барлығы бізге беріледі деп айтылды. Сол себепті біз құрылысты бастап кеттік. 100 миллионға жуық қаржы салынды. Біз 2024 жылдың март айында ашуымыз керек етін. Бірақ инфрақұрылым жоқтығынан біздің жұмысымыз тоқтап тұр. Осындай үлкен тігін цехті қолдау керек мемлекет. Бұндай біздің Таразда жоқтың қасы. Инвесторлар жұмысын жалғастыру үшін газды өз қаржысына тартуға мәжбүр болған. Сөйтіп жауаптылар табиғи газға қосылу үшін бір шақырым жердегі орталықтандырылған жүйеге рұқсат берген. Бір қызығы, негізгі желіге қосылар кезде бүкіл қала көгілдір отынан бір сәтке ажырауы тиіс екен. Бұл кәсіпкер үшін қымбат болғандықтан прокуратураға шағымданады. Ал қадағалаушы орган өкілдері 260 метр жердегі газ желісіне еш қиындықсыз қосылуға болатынын анықтаған. Газ құбырын нүктесін, қосу нүктесін жақындатқызу салдарынан 7 миллион теңгеге қаражаттарын үнемдеді. Екінші мәселе прокуратураның араласуымен олардың жер учаскелерін біз проблемаларын шешіп, қадау акциясы нәтижесімен әкімдіктің бір сотруднигі жазаға тартылды. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының мамандары мәселенің барын растап отыр. Қала аумағындағы зауыттарға арналған 186 гектарлық индустриялық аймақ бар, бірақ еш жеріне инфрақұрылым тартылмаған дейді жауаптылар. Проектная сметная документация бітті. Заключение экспертизы бітті, алынды, положительный шықты. Бүгінгі күнде управление строительства заказчик болып, бюджетная заявка республика дайындап жатыр. Құдай қаласа дедіміз, осы жылдың аяғына или келесі жылға дейін шешіледі шығар деп отыр. Нақты десе, проектная документация бітті. Уже 50% жұмыс бітілді деген сөз. Бүгінде инфрақұрылым болмай 11 инвестордың жобасы тоқтап тұр, ал индустриялық аймақтың бар аумағына коммуналдық желілерді тарту үшін 8 миллиард теңге қажет. Қаржы биыл бөлінсе, жауаптылар жаңа жобаларға су, кәріз, жарық, газ бен жол, тіпті интернетіне дейін тартып бермек. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Тараз, 24 кезет. Шығыс Қазақстан облысында апатты жағдайда тұрған көпір жөнделеді. Бұған республикалық бюджеттен қаржы бөлінеді. Ал көпірдің өзі әбден ескірген, көлік бір шетімен ғана қатынайды. Енді оның орнына жаңасын салу жоспарланған. Көпірден өту үшін көліктер осылай ұзын сонар кептелісте тұрады. Бағдаршамның жасыл түсі жанғанда тек 30 шақты автокөлік арғы бетке өтіп үлгереді. Ол үшін құрлы жолдан өту өте ыңғайсыз дейді жүргізушілер. Қазір бетін болсын жөндеп қойды ғой, көктемде мүлде жүре алмайтынбыз. Жүргізушілердің бәрі бағдаршамды алып тастау керек деп санайды. Кептелістің салдарынан көпірге үлкен салмақ түседі. Бұл қауіпті. Осыған дейін ескі көпір Шемонайха ауданы әкімдігінің балансында болды. Мұнда тек ағымдағы жөндеу жүргізілетін, қалғанына қаражат жетпейді. Биылдан бастап көпір облыстық маңызы бар нысанға айналды. Қазір бюджеттен, облыстық бюджеттен ақша бөлініп, үлкен ауқымды жұмыс өткізіліп жатыр.
жобалық сметалық құжаттама дайындау барысында қазір геологиялық жұмыстар жүргізіп жатыр, гидрологиялық жұмыстар және техникалық байқау жұмыстары барлық құжаттаманы дайындау үшін керекті жұмыстар атқарылып жатыр. Ескі көпірді қайта жаңғыртуға 200 миллион теңге жұмсалды, бірақ нысанның жағдайы әлі де көңіл көншітпейді. Облыс орталығындағы көлік кептелісін азайту үшін жаңа көпір салынады деп жоспарланып отыр. Жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр. Енді біз оны конкурсты өткіздік. Алматылық Текапроект компаниясы оны ұтып алды. Қазір уақытта осы көпірге жобалық сметалық құжаттама жасалып жатыр. Енді көпірдің оның құны осы жобалық сметалық құжаттаманың аяқталуына байланысты, шамамен енді 10-12 миллиард теңге болады деп есептеп отырмыз. Жергілікті билік енді көршілес Ресей еліне қатынауға еш кедергі болмайды деп сендірді. Мамандардың есептеуінше жаңа көпірдің құрылысына шамамен 12 миллиард қаржы жұмсалады. Рүстем Қайратұлы, Вячеслав Ветлугин, Жігер Бабақанов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ. Жас келгелі жол жөндеу жұмыстары қарқын алды. Елдегі жолдардың жайын Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахметтен білетін боламыз. Сәкен, қайырлы таң, байланысты тексеріп алсақ. Қайырлы таң, естіп тұр ма? Я, жақсы. Елдің көп аймағында жаңбыр, қар жауып, біраз әбігер болды өткенде. Қазір жолдардағы жағдай қалай? Жабық жолдар жоқ шығар? Жабық жолдар бар. Бұл Атырау облысы мен Солтүстік Қазақстан облысында, яғни өздеріңіз білесіздер, 2-3 апта болды мынау Атырау облысында жайықтың көтерілуіне байланысты. Атырау мен Орал арасындағы жол учаскесінде біз қозғалысқа шектеу қойдық, бірақ айналма жол бар. Бұдан бөлек Солтүстік Қазақстан облысында да мынау Челябинск-Новосибирск жолын бойында су алу фактісі болғаннан кейін осы жерлерде, яғни, шектеу бар. Жалпы бүгінгі күні еліміздің екі облысының екі жол учаскесінде су алу фактісі бар. Бұдан бөлек мынау үш облыстың үш учаскесінде қазір жол қозғалысына шектеу қойылды. Атап өтетін болсақ, Атырау облысы, Батыс Қазақстан облысы және де Солтүстік Қазақстан облысы. Сәкен, жалпы бізді ең алдымен тасқын жүріп өткен өңірлердің жағдайы алаңдатып, енді ол келесі қар түскенге дейін жол салына ма дегендей, енді дәл қазір күйіп тұрған аймақ Атырау ғой, сол жақтың жай-күйі қалай болып жатыр? Енді Атырауда өздеріңіз білесіздер, Атырау мен Орал арасында жайықтың көтерілуіне байланысты Жалғансай ауылының су шайып кету қаупі төнді. Сондықтан мынау Атырау-Орал жолының учаскесі бұзылды, яғни жол арқылы өтіп, қазір ауылға кірмес үшін судың деңгейі әлі жоғары. Бірақ мамандарына соңғы күндері жайық деңгейі түсіп жатыр дейді, енді жайық деңгейі қалай түседі, сәйкесінше мынау судың да деңгейі түседі. Біз мынау қолдан бұзған жолдарды су деңгейі түсе сала бірден қалыпқа келтіріп жатырмыз, яғни бүгінгі күні мынау республикалық жолдардың учаскелерінде шайып кеткен учаскелер болатын болса, осы су алу басталғалы бері біз сол жолдарды қалыпқа келтіріп, енді мынау түгелімен жер кепкен соң толыққанды бетіне асфальт төсеп, сондай жұмыстар қазір басталды. Жалпы енді бүгінгі күні айта кететін болсақ, елімізде мынау жыл сайын су тасқыны маусымына біз дайындаламыз, инертті материалдарды жасақтап, бұдан бөлек мына жолдардың астындағы су өткізгіш құбырлары бар, солардың барлығын тазалаймыз. Жалпы жыл сайын біз мынау су алу маусымына 100% дайын боламыз. Биылдың өзінде 100-ден аса мынау су өткізгіш құбырларды жөндеп, кейбір жерлерде жаңасын орнататын боламыз, яғни барлық мынау келешекте мынау жолдарды су шайып кетпес үшін мынау ағын су бар, қар суы бар, соларды алдын алу үшін, яғни осындай жұмыстар жасалуда. Енді байқағанымызда сіз де бізбен байланысқа шыққан кезде осы жолдардың жөнделіп жатқанын, көктемгі дала жұмыстарына байланысты жолдар жөнделіп жатқанын жиі айтасыз, бірақ дегенмен де автомобиль жолдарының жабындысы жиі ауыстырылады. Дегенмен де ол тез бүлінеді. Осы неге байланысты? Тұрғындарда шұрық тесік жолдарға наразылығын білдіріп жатады. Асфальт сапасы нашар ма, материал жетпей ме, әлде технология ескі ма? Жоқ, мынаны түсіну керек. Жыл сайын
ағымдағы жөндеу жұмыстары болады. Яғни мынау кейбір жол учаскелерінде мынау қыстан кейін асфальттар бөлініп жатады. Бұл енді өздеріңіз білесіздер, кейбір мысалға Ақтөбе Қандағаш бағытында жүретін машиналардың қозғалысы өте жоғары, сондықтан бұл жерде жолды жыл сайын қалыптастырып тұру үшін, яғни ағымдағы жұмыстар жүргізіліп отырады. Бұдан бөлек орта жөндеу және де капиталды жөндеулер бар. Мынау қазір салынған республикалық жолдардың сапасы бізде әлдеқайда жоғары. Еліміздегі тек мынау ескі жолдар бар, біз оны білеміз, яғни ол жолдарды бүгінгі күні қосымша бюджет қарастырып, яғни жөндеу жұмыстары атқарылуда. Жақсы. Сәкен Мырза, жаңа мен әріптесім сұрақ қойды ғой, енді асфальттың сапасы нашар деп, енді бұл жерде біздің айтқанымыз емес, енді халықтың үні ғой, көбіне тұрғындар шағымданып жатады, онымен тағы да келіспеске шарамыз жоқ. Енді жақсы, енді осының барлығын сапасын кім бақылайды жолда, қалай қадағалайды? Енді сіздер бір аражікті анықтап алу керек, көбінесе халықтардың пікірі мынау. Қала ішіндегі жолдар қатысты айтылады, ол жолдар қазақстан жол мекемесіне қарасты емес. Біз республикалық жолдарға жауап береміз, республикалық жолдардың сапасы әлдеқайда жоғары бізде. Енді мынау жол сапасын кім бақылайды десеңіз, көлік министрлігіне қарасты жол сапа орталығы бар. Олар мынау салынған жолдарды салынып жатқан кезде түгелмен бақылау жұмыстарын жүргізеді, яғни техникалық қадағалау мекемелері де бар. Бұдан бөлек жалпы осындай. Жақында сіздер халықтық бақылау деген бір басталып еді, ол сіздерге хабарласып, егер де бір республикалық маңызы бар автожолдарда бір бүлінген учаскелер болса, сіздерге хабарласып оны айтуға болатын еді. Жалпы жол сапасын жақсарту үшін қолғалынып жатқан тағы да қандай да бір жобалар бар ма, жоспарлар бар ма? Енді бірінші кезекте біз жылдан жылға мынау салынып жатқан жолдарды барынша жоғары деңгейде салудамыз. Бұл бірінші кезекте салатын мердігер компанияға қойылатын талаптар бар. Бұдан бөлек мынау жаңадан қайта жаңару, жаңадан түсіп жатқан жолдар болатын болса, олардың климаттық территорияға байланысты екі қабатты, үш қабатты қылып салынуда. Жалпы еліміздегі бүгін салынып жатқан жолдардың сапасы өте жоғары. Бұл республикалық жолдарға қатысты айтамын. Бұдан халықтық бақылаудан бөлек, енді бізден негізгі бүгінгі күні бұл жобаны бастағанымыз азаматтардың белсенді қатысын, көрсін, жол қалай салынып жатыр, сауалдары болатын болса жаңағы қойсын. Егер де мынау салынып кеткен жолдарда дефект анықтайтын болса, бізге жаңағы хабарлама жолдасын деген мақсатта бастадық. Енді бүгінгі күні бұл бірлескен халықпен өте үлкен жоба. Қазіргі таңда Қазақстан бойынша барлық елді мекендерде өтіп жатыр, азаматтар белсенділік танытуда. Бұл өте маңызды, азаматтардың араласуы бір жағынан, ау естуші мемлекет деген позиция не бар идеясы бойынша, яғни біз барынша осы бағытта жұмыстарды жүргізудеміз. Сәкен, жалпы ел бойынша биыл неше шақырым жол жөндеу жоспарланып отыр? Биыл енді өздеріңіз білесіздер, көлік министрлігі рекордтық деңгейде жол жөндеуді бастаймыз деді. Биыл 12 мың шақырым жол жөндеу жұмыстары басталды. Атап өтетін болсақ, 5300 шақырым бұл республикалық жолдар, 4200 шақырым бұл жергілікті жолдар. Бұдан бөлек, яғни мынау соңғы 20-30 жылда мүлдем орта жөндеу көрмеген жергілікті жолдар бар. Олар 2,5 мың шақырым құрайды. Яғни осындай барлығын есептейтін болсақ, 12 мың шақырым деңгейде бізде еліміздің республикалық және жергілікті жолдарында жөндеу жұмыстары басталады. Біз келіп, енді биыл өзіміздің мемлекет биыл өте үлкен 4 жоба бар аяқталатын. Бұл Алматы, Астана, Атырау, Астрахань, Ақтөбе, Қандағаш және де Талдықорған, Өскемен жобасы. Жылдың аяғына дейін бұл өте үлкен жобаларды аяқтауды біз жоспарлап отырмыз. Бүгінгі күні бұл жолдар 80%-ға дейін бітті. Енді мынау еліміздегі оңтүстіктен орталыққа, орталықтан солтүстікке баратын өте үлкен жол дәліздерінде азаматтар, яғни 4 жолақты, 2 жолақты жолдармен қатынайтын болады.
Сәкен Мырза, сөз соңында жолға шыққалы отырған отандастарымыз айналма жолдарды қайдан білуге болады? Мүмкін сіздердің сайттарыңызға ма, тағы да қосымша бар шығар? Енді айналма жолдар бізден су алған аудандар, яғни Атырау облысы, Солтүстік Қазақстан облыстарында айналма жолдар бар. Бұл жолдардың біз сызбасын барлығын өзіміздің әлеуметтік желілерге салдық. Енді бұл бір айдан асқан айналма жолдар, яғни азаматтар біледі, хабардар. Көп азаматтар жолдың ашық, жабық екенін білу үшін 14.03 нөміріне хабарласып жатады. Жалпы ақпараттар біздің барлық әлеуметтік желілерімізде, сайтымызда және 14.03 нөмірі бойынша білуге болады. Жақсы, рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Қазавтожол компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Папуа жаңа Гвинеяда алапат лай көшкінінен опат болғандарды іздестіру жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Естеріңізде болса, түні күні Энга провинциясының таулы аймағында 150-ден астам үйді лай басып қалған еді. Біріккен ұлттар ұйымы есебі бойынша одан 670 адам хабар ошарсыз кеткен. Ал жергілікті билік өкілдері табиғи апат 2000-нан астам азаматтың өмірін қиды деген болжам айтады. Өз кезегінде Қызыл Крест ұйымы мұндай алапат лай көшкініне жер сілкінісі себеп болуы мүмкін деп хабарлады. Пакистанда аптап алқымнан алды. Елдің оңтүстігінде ауа температурасы 52 градусқа дейін көтерілген. Ыстыққа шыдай алмаған миллиондаған адам салқындатқыш құрылғылар қосып, елдің энергия жүйесіне салмақ түсіріп жатыр. Соның салдарынан апатты өшіру деректері жиілеп кеткен. Синоптиктердің айтуынша, аптап ыстық алдағы күндері басылмай, керісінше күн одан сайын қыза түседі деген болжам бар. Осыған байланысты билік өкілдері жергілікті халықты мейлінше абай болуға шақырып жатыр. Шамадан тыс ыстық Үндістанның солтүстік батысында да байқалады. Раджастан штатында сынап бағанасы 46 градусты көрсетіп тұр. Мұндай ыстық әлі бірнеше күн сақталады дейді мамандар. Естеріңізге сала кетейін, наурыз айынан бері күннің күрт қызуынан Үндістанда 60-тан аса адам көз жұмды, 5 өңірде қауіптің қызыл деңгейі жарияланды. Ел жаңалықтарына ойыссақ, Ақтөбеде бір күндік емхана жобасы іске қосылғалы 500-ден астам жүкті әйел тексеруден өтті. Жоба сәуір айында басталған. Соның нәтижесінде қазір баланың денсаулығына қатысты ақпарат жедел анықталып жатыр. Яғни жүкті әйелдер перинаталдық диагностиканың барлық түрінен өтіп, зерттеулердің нақты қорытындысын алады. Бұрын мұндай тексерулер бір аптаға дейін созылатын. Қазір бір күнде алуға болады. Ақтөбе елде бір күндік емхана жобасы енгізілген үшінші қала. Ультрадыбыстық арқылы біз жаңағы жүрек ақауларын, бас миының ақауларын, тағы да көп ақауларды анықтаймыз да, ал биохимиялық анализ ол деген хромосомалық патологиясы бар ма, дауна деген аурулар бар. Сондайларды анықтау үшін көмек көрсетеді. Іштегі ұрықтың жаңағы зерттеуін жүргізетін көмек ол. 2022 жылы 218213 онкологиялық пациент динамикалық бақылауда болса, былтырғы саны 5,5% артқан. Оның 56%-дан астамы әйел. Ал қатерлі ісіктің таралуы бойынша бірінші орында сүт безі обыры тұр. Бүгін халықаралық әйелдер денсаулығын қорғау күні. Қазір елдегі қыз-келіншекті мазалайтын аурулар қандай? Ол аурулардан арылудың жолы қандай? Зарина Кәп баяндайды. Елде әйелдер арасында қатерлі ісікке шалдыққандар саны өршіп тұр. Бірінші орында сүт безі қатерлі ісігі болса, одан кейін жатыр мойны мен аналық без обыры тұр. Дертке шалдыққандардың дені 40 пен 50 жас арасында. Мамандардың айтуынша, дер кезінде скринингтен өту қатерлі ісіктің алдын алуға көмек. Скринингтен өту тәсілдері немесе жалпы ағзаны толықтай тексерістен өткізу бұл әр адам үшін маңызды. Мамандар осы тексеріс арқылы қандай да бір ауытқу болмаса, қауіп барын анықтап, арнайы ем-дом жасайды. Бұл қатерлі ауруларды ерте кезеңде анықтауға көмек.
2023 жылы динамикалық бақылауға 218213 онкологиялық пациент тіркелген. Бұл 2022 жылы қарағанда 5,7%-ға көп. Оның ішінде 43,7% ерлер болса, 56,9% әйелдер. Былтыр 41515 науқастан қатерлі ісік анықталса, оның 12000-нан астамы көз жұмған. Науқастардың 55,6% 18-64 жас аралығындағы еңбекке қабілетті адамдар. Ал сүт безі обырына шалдыққандардың ең жасы 23 жаста. Қазіргі кезде адам папилломасы вирусына қарсы вакцинацияны енгізу жөнінде биылғы жылы жұмыс басталып жатыр. Осы Қазақстан Республикасында бұның жаңағы өзектілігі бұл жатыр мойны обыры, бұл онкологиялық ауру, осы аурудың біздің елде өте жоғары көрсеткіште тіркелуі осыған арқа болып отыр. Неге? Өйткені жыл сайын 1900-ден астам адам, әйел адамдар осы ауруға шалдығады, осы жатыр мойны обырына. Ол өте үлкен көрсеткіш. Жыл сайын әлемде жатыр мойны обырынан 300 мыңға жуық әйел көз жұмады, ал республика бойынша 2 мыңға жуық жаңа жағдай тіркеледі. 600-ден астам әйел осы патологиядан қайтыс болады. Жақында үкімет адам папилломасы вирусына қарсы вакцина сатып алуға және Қазақстанда екпе жұмысын жүргізуге 9,7 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Алдағы уақытта 11 жастағы 175 мыңға жуық қыз баланы вакцинамен қамту көзделген. Зарина Капқалин, Есіпбаев, 24 кезет. Әлемде әр 2 минут сайын бір әйел босану немесе жүктілік кезінде өмірден өтеді. Оған себеп миллиондаған әйел әлі де сапалы медициналық көмекке қол жеткізе алмай отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары осылай дейді. Болашақ ана үшін жүктілік ауыр әрі қауіпті кезең. Осы мақсатта Біріккен Ұлттар ұйымы бүгінгі күнді әйел денсаулығына бейжай қарамау мақсатында арнайы дата ретінде бекітті. Тақырыпқа әріптесіміз Фаризаның қосар ойы бар. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Я тұрмысы нашар елдерді айтпағанда, қазіргі таңда медицинасы әлдеқайда дамыған елдерде өкінішке орай ана өлімі жыл санап артып барады. Мәселен, былтыр Еуропада жүктілік кезіндегі өлім көрсеткіші 17%-ке өскен. Бұған әсер ететін фактор өте көп. Бұл жөнінде Шартарап айдарында айтамын. Жыл сайын босану не жүктілік кезінде әлемде 830-ға жуық әйел көз жұмады. Кейінгі 20 жылда ақш секілді алпауытыңыздың өзінде көрсеткіш екесе артқан. Мұнда әр 100 мың адамға 14 өлімнен келеді. Әсіресе афроамерикалық, яғни қара нәсілді аналар өлімі көбейген. Олардың өлу көрсеткіші ақ нәсілділерге қарағанда 3 есе жоғары. Егер нәсілдік алалау болмағанда дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары ана өлімі фактілерінің 60%-ның алдын алуға болар еді дейді. Экономикалық не әлеуметтік жағдайына қарамастан афро және испантекті америкалық әйелдер нәсілшілдік пен алалаудың кесірінен күйзеліске түседі. Бұл оның физикалық денсаулығына әсер етеді. Тіпті орта білімді ақ әйелге қарағанда, жоғары білімді қара әйел арасында өлімнің жиі тіркелуін де осымен түсіндіруге болады. Ананың амандығы, сәбидің саулығы басты назарда болғаны ләзім. Өкінішке қарай ресми ақпар бойынша әйелдердің 3-тен 1 бөлігі босанғанға дейін өтуге тиіс, 8 тексерістің тіпті 4-теуінен де өтпейтін және босанғаннан кейін негізгі көмек түрлерінің өзін алмайтын анықталды. Ал 270 миллион әйел жүктілікті алдын ала жоспарламақ түгілі заманауи тәсілдерін қолдануға мүмкіндігі жоқ. Сондай-ақ кейінгі 5 жылда ана мен бала өлімі 2019 жылы көбейген. Оған себеп коронавирус. Сол жылы жүкті келіншектердің 53,8% вирустық инфекция салдарынан көз жұмған. Денсаулық сақтау саласындағы әділеттілік әр анаға, кім екеніне және қай жерде екеніне қарамастан, отбасымен бірге босану мен салауатты болашаққа әділ мүмкіндік беруі керек. Жүкті әйелдер үшін вакцинация туралы ойлану және босанғанға дейінгі және босанғаннан кейін тексерістен өтуі маңызды. Қазір әлем назары таяу шығыстағы газ секторында. Халықтың жағдайы күн санап ушығып барады.
ең сорақсы қазір мұнда айы күні жетіп отырған 28 мың жүкті әйел бар. Ал дәрігерлер болашақ аналар мен сәбилер жайына алаңдаулы. Өткені перзентхалар түгел қираған, оның үстіне әйелдердің дені тойып тамақ ішпейді, оның үстіне қақтығыстан әбден қажып күйзеліске түскен. Уақытынан ерте босану көп, сәйкесінше шала туған шақалақтар көбейді. Ал олардың жағдайын жасайтын мүмкіндік жоқ, дейді дәрігерлер. Қазір аналар жүктіліктің 37-ші аптасында ерте босанып жатыр. Оның сыртында түсік тастағандар қаншама. Қақтығыстың кесірінен біраз сәбидің өмірін сақтай алмадық. Қазақ дүниеге сәбидің келуін қуанышқа балайды. Дені сау анадан, дені сау ұрпақ өмірге келеді, деп айтамыз. Жалпы бүгінгі күннің мақсаты да осы. Кез келген ұлттың болашағы үшін әйел денсаулығының маңызы зор екенін еске салу. Мендегі ақпарат осы, әріптестер. Я, Фариза, дұрыс айтасыз. Жаңа әріптесіміз Зарина Капта бейне материалында өзінің елімізде қатерлі ісікке шалдыққан әйелдер қатары көбейіп жатыр, деп айтты. Оның егер статистикалық жылы күнетін болсақ, жатыр мойны сігі екінші орында тұр екен. Жалпы бізде енді келесі жылдан бастап жеткіншектерге осы жатыр мойны қатерлі сігіне байланысты вакцина салат, сонымен қатар әйелдерге скринингті көбейіп жатыр. Ал әлем елдерінде бұл қалай екен жақты? Жалпы қатерлі сігіпен күрес қай деңгейде? Өкінішке қарай статистикалар көңіл көншітпейді, бірақ та әлем елдерінде бұл жатыр обырының алдын алуға болады. Себебі бұл вирусты, ауруды қоздыратын вирус анықталды, ол адамның папиллома вирусы. Жалпы осы вирусқа қарсы вакцинация әлемнің 100-ден астам елдерінде, Еуропа, Араб елдері болсын, ақш болсын, ұлттық иммундау бағдарламасына енгізілген. Жалпы статистикаға, яғни ресми ақпаратқа сүйенсек, Австралияда осы бағдарлама енгізілгеннен кейін, 9 жылдан кейін ауруды алдын алу айтарлықтай 90%-ке төмендеген деген ресми ақпар бар. Яғни нәтиже бар. Ең бастысы әр әйел, әр қыз бала, болашақ ана тексерістен өткені. Біз келесі жылы бұны міндетті вакцина түріне енгізейін деп отырмыз. Бұл да бізге бір жақсы көрсеткіш беріп, ауруға шалдыққан әйелдер қатары төмендейді деп есептейміз. Сенеміз. Ақпаратыңызға рахмет, Фариза. Хабарымызды жалғастырамыз. Әйел денсаулығын айтып жатырмыз ғой. Қанша дегенмен дәрігерлер әр адамның тән жан саулығы өз қолында, дейді. Оның растығына шүбә келтірмеңіз. Тәні саудың жаны сау. Ұзақ өмір сүрудің кепілі дене шынықтыру. Өйткені 60-70-тен асқан апаларымыз сымдай тартылып жаттығу залында жүр. Ал көрермен, сіз қайда жүрсіз? Зейнет жасына келіп, спортпен шұғылдана бастаған қариялардың белсенділігі жастардан кем түспейді. Тілшіміздің сюжетіне назар салайық. Садақ жасаймыз, созамыз, әдемілеп жақсылап қолдамыз, тартымыздар жоғары қарай. Жақсы, енді төмен тастаймыз, екі жауырын басын қосып, саусақтарымызбен жұмыс істейміз. Үнділерде йога, қытайларда цигун. Ал біз қазақ гимнастикасы айкүнемен жаттығамыз, дейді 63 жастағы астаналық Гүлнар апай. Өз айтуынша, бұл спорт түрі жас кездегі елемеген кем-кетігін енді түзеуге көмек. 90 килограмм болғам келген кезде осы 21 жылы. Қазір бойым бірде 67, салмағым 67 болып тұр. Ең бірінші ай күнеде бел ұмыртқан түзелту. Бел ұмыртқа түзелсе, барлық денсаулық орнығып келеткен. Кейбір апаларын таңғалады, менің бойым өсті, бойым өсті, ол бой өскенде емес, ол ана бел ұмыртқасы қисайып қалған, сол түзеле бастайды. Жаттығу залында 77 жастағы әжеде жүр. Ұршықша иіріліп, гимнастиканың жастар жасай алмайтын небір қимылдарын оп-оңай көрсетіп береді. Екі ағайда шпагатқа отырдым, дейді өзі. Олар физикалық жаттығулардан бөлек мыйды дамытып, есте сақтау қабілетін жақсарту үшін 9 құмалақ, шахмат ойнап, ағылшын үйреніп те жүр. Осылайша белсенді ұзақ өмір сүрудің салтын қалыптастырған.
Жалпы ұлттық статистика бюросының ақпараты бойынша былтыр ел тұрғындарының өмір сүру ұзақтығы 75,9 жас болса, ерлерде бұл көрсеткіш 70,199, ал әйелдерде 79,106 жас екен. Оның растығына көз жеткізгіңіз келсе, жаттығу залына келіңіз. Мөлдір Молдағали, Ерлан Наурызбаев, 24 KZ. Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, ертедегі қазақ туған күн тойламаған десет, дегенмен ұрпағының қай жылы, қай күні дүниеге келгенін ұмытпаған. Оның бір мысалы, мамырда дүниеге келсе, Құралай деп атаған. Сол секілді кедеректер бүгін Естай Беркімбайұлының туған күні дейді, бірақ нақты дерек жоқ. Өйткені алмақайып замандар өтіп, қазақтың басына түскен қиыншылықтардан хатқа түспеген дүние көп. Дегенмен асылымызды ардақтаған еледік деп әйгілі әнші композитор Естай Беркімбайұлына бір ауыз сөз арнадық. Естайға әлемде жоқ ән салдырған қорлығайын жайында да аз кем айтамыз. Естай ақын қорланға 4 ән арнаған деседі. Өзінің қаралығай қараққаттай, сөзі барақ қағазғай жазған қаттай. Өзіндей Құралайдың ойнақта деп, арман не сені құшқан адамы заттай. Естай Беркімбайұлы 1874 жылы Екібастұз ауданына қарасты Ақкөл ауылында дүниеге келген. Әншілік, ақындық өнер анасы Күлипадан дарыпты. Дәстүрлі әнші Ербол Айтпаев сол Естай дүниеге келген Ақкөл ауылының тумасы. Өнер иесі Естайдың мәнер бөлек әнші болғанын айтады. Қазақтың енді Біржан Сал мен Ақан серісі қазақ әнін аспанға көтерген тұлғалар ғой. Сол кісінің екеуінің де екі қайнардан да сусында пішкен, тояқаны пішкен композитор болғандықтан бұл кісінің әнге ондай жаңалық әкелуі бұл заңдылық сияқты. Одан бөлек жалпы Естайдың шығармасында қорланға 3 ән, 4 ән арнады деп атады. Бір мысқал деген әні бар, ол да қорланға арналған. Павлодардың Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейінде Естай Беркімбайұлының шығармашылығына арналған көрме өтіп жатыр. Көрермен назарына әнші сазгердің өмірінен сыр шертетін жәдігерлер қойылған. Біздің қорымызда құнды жәдігерлеріміз Естай туралы, бұл кезінде Естайдың өзі кездесіп, өз аузынан естіп нотаға түсірген, бұл Борис Ерзаковичтің жазба ноталары. Бұл ноталарды жаңа айта кеткенде, осы өзімізді қызымыз деген Айшан Әзілхан ағамыз ол кісі жинақтап, ол кісімен хат алысып, сол жаңағы ақыры ол кісінің өзі жазған қол жазбасымен осы ноталарды берген болатын. Музей қорында Естайдың дүние, Назқоңыр, Құсни Қорлан әндерінің түп нұсқа ноталары сақталған. Естайдың әндері ерекше сазымен дараланады. Қазақ музыкасының інжу маржанына айналған шоқтығы биік туындылардың бірегейі әлбетте Естайдың қорланы болып қала береді. Былтыр халық ақыны сазгер әнші Естай Беркімбайұлының 155 жылдық мерейтойы кеңінен тойланды. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, 24 KZ, Павлодар. Ақорда мен Көкорданы кімдер биледі? Бұрынғы қазақ хандары қандай болған? Не өсиет қалдырды? Қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығы қызметкерлері хандардың тарихын топтастырған көне кітап тапты. Мұны татар тарихшысы Шахабуддин Марджани жазған. Ескінің көзі бұл қолжазбаны сақтап келген түркістандық Нұржан Болғанбай есімді азамат. Қасым хан туралы бар, бұрындық хан деген. Хақназар хан туралы. Маман қолындағы мына кітап Қисмоллай Мұстафат Акбар Ахуал Бұлғар Татар деп аталады. Шамамен 1883 жылдар жазылған кітапта қазақ қандарының тағдыры, жүрген жолы, ұстанған ұстанымы, басқа елдермен қарым-қатынасы баяндалған. Бір сөзбен айтқанда, Ақорда мен Көкорданың тарихы тәпсірленген. Татар тарихшысы Шахабаддин Марджанидің Әл-Мұстафат еңбегі. Бұл еңбекте Қазақстанның тарихына қатысты, оның ішінде мінекей қазақ хандарының шежіресіне байланысты өте құнды деректер берілген. Ақорда деген мемлекет, білесіз ғой, ол Алтын Орда кезінде Алтын Орда екіге бөлінген. Көкорда және Ақорда. Ақорда енді қазақ хандығы сол Ақорданың негізі болды. Сол Ақорда туралы олардың хандары және қай кезінде өмір сүрген, оның хронологиясын жазады. Қандай бір саясат, кіммен бір дипломатиялық қарым-қатынас болған, сол туралы қысқаша мағлұматтар бар.
Елден жиналған құнды қағаздар ішінде Қожа Ахмет Яссауидың 1904 жылы басылған жырларының нұсқалары да кездеседі. Көрмені ұйымдастырушылар жас ұрпақты рухтандыру мақсатында бұл көне кітаптардың алатын орнына ерекше дейді. 150-ге жуық қолжазбалар мен сирек кітаптарды біздің ұлттық орталық қорына қостық. Енді жалпы айтқанда бұл кітаптар қайдан қалай келді дейтін болсақ, бұл кітаптардың барлығын әр бір облыстағы ғылыми мекемелерде, және мешіттерде, музейлерде, және жеке тұлғалардың қолында сақталған жазба деректер болып табылады. Әр бір қолжазба біздің рухани мұрамыз, өткен тарихымыз болып табылады. Сирек кітаптар орталығында бір-біріне ұқсамайтын 150-ге жуық көне жазба деректер топтастырылған. Бұл жазбалар түркі және араб тілінде жазылған. Ал хандардың тарихынан хабар берер қол жазба түркістандық молда Болғанбай Байсейтұлынан балаларына аманат болып қалған. Асан Темір Қаршығұлы, Мерей Талап, 24 кезет. Басты ақпараттық арнада 24 кезет таңы. Хабарымызды жалғастырамыз. Оңтүстік Кореяның Тегу қаласында өрт сөндіруге арналған заманауи роботтар мен дрондардың халықаралық көрмесі өтті. Бірнеше күн ішінде көрмені 67 мың адам тамашалап үлгерген. Әлемдегі ең ірі көрмелердің бірін Оңтүстік Кореядағы меншікті тілшіміз Владислав Цойда тамашалап қайтты. Бізде көріп алайық. Өрт сөндірушілерге дрондар көмекке келді. Мұндай ұшқышсыз аппарат шамамен 70 келі болатын өрт түтігін 100 метр биіктікке дейін көтере алады. Ал мына роботтарды 50 метр қашықтықтан басқаруға болады. Өрт орындағы жағдайды камера арқылы бақылап, дауыстық бұйрықтарды қашықтан беруге болады. Бұл су өткізбейтін робот және ол адамдарды құтқаруға қабілетті. Біз оны негізінен аллеялар мен өрт сөндірушілер жете алмайтын жерлерде пайдаланамыз. Көп қабатты үйлерде өрт шықса, тұрғындарды арнайы көтергіштердің көмегімен құтқаруға болады. Ол 550 метр биіктікке дейін көтеріліп, 250 келі салмаққа дейінгі екі адамды құтқара алады. Өрт сөндірушінің дулығасына орнатылған мына тепловизор нақты уақытта ақпаратты жібере алады. Бұл өртке қарсы қызметте жылдам әрекет етуге және адамдарды құтқаруға мүмкіндік береді. Құрылғы 4 сағат бойы қуатсыз жұмыс істей алады, әрі отқа төзімді материалдан жасалған 500 градусқа дейін температураға шыдайды. Өрт болған жердегі кәдімгі камералар өшіріледі, ал бұл камера дулығыға орнатылып, өрт сөндірушінің жолын көруге мүмкіндік береді. Өрт сөндірушілер осы арқылы қараңғы және түтінді бөлмелерді көре алады. Электрокөліктері өрт сөндірушілер үшін жаңа проблемаға айналды. Өйткені өрт автокөлік тұрақта тұрғанда немесе қуаттау кезінде тұтануы мүмкін. Көрмеде электромобильдерді сөндіруге арналған жылжымалы құрылғы ұсынылды. Ол қашықтан басқару пульті арқылы жұмыс істейді. Орман өртін сөндіруге арналған көлікте көрсетілді. Арнаулы техника 2000 литр су сиятын ыдыспен және сорғымен жабдықталған. Көлік соды 300 метрден бір шақырымға дейін жеткізе алады. Жаңа құрал жабдықтарының арқасында Оңтүстік Кореяда жылдан жылға өрт дерегі азайып келеді. Былтыр осы елде шамамен 39 мың өрт оқиғасы тіркелген. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 3% аз. Ал тілсіз жаудан қайтыс болғандар саны 17% төмендеген. Владислав Цой, Ольга Лян, 24 кезет, Оңтүстік Корея. Теннисшілердің айтулы жарыстарының бірі Ролан Гаррос Франция ашық біріншілігі басталды. Кез келген спортшының арманы олимпиада чемпионы болу десек, теннис ракеткасын ұстаған қыз-жігіттердің мақсаты үлкен дулыға жарыстарында жеңіске жету. Бізде Париж жаққа үмітпен қараймыз, өйткені әлем мықтыларымен иықтірестіріп жүрген Елена Рыбакина бар. Жерлесіміз алғашқы кездесуін бүгін Бельгиялық Грет Миннинге қарсы өткізеді. Өзге де отандық спорт жаңалықтары жайында бізге әріптесіміз Әлішер Әли ақпарат тарататын болады. Әлішер, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Қайырлы таң, әріптестер, кеше жарыс жолына бір спортшымыз шығып үлгерді. Қазір тарқататын боламын нәтижесі. Тайландта өтіп жатқан бокстан олимпиадаға іріктеу турнирінде бұрымдыларымыз бірінші кезеңінен сүрінбей өтті. Дәлірек айтсақ, әйелдер арасында 60 келі салмақта сынға түскен Рима Волосенко германиялық Мария Гангл Бауэрді тізе бүктірді. Риманың ендігі қарсыласы үндістандық Анкушита Боро. Сондай-ақ 75 келіде шаршалаңға шыққан жерлесіміз Валентина Хальзва украиналық Каролина Махноны 5-0 есебімен жеңді. Енді ол бірінші маусым күні моңғол қызымен жұдырықты үйістіреді. Енді дайындықтар жаман емес. Жарысқа тоқтала кетсек, бұл жердегі жарыста оңай болмайтыны сөзсіз. Өйткені
600-ге жуық боксшы бақ сынауда. Бұл соңғы лицензиялық турнир олимпиаданың алдында. Сондықтан ешкімге оңай соқпайтын сөзсіз. Осы беттен тайынбай, барлық қатысушыларымыз лицензия алады деген үміттеміз. Алматыда халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетті еске алуға арналған халықаралық турнир мәресіне жетті. Бір аптаға созылған дәстүрлі жарыс биыл да тартысқа толы болды. Әдетте қазақ-өзбек боксшылары атой салып жататын. Биылғы турнирге тәжіктер үлкен дайындықпен келіпті. Күміс пен қоладан бөлек 2 алтын алып қайтты. 60 келіге дейінгі салмақта Акмал Убайдов топ жарса, 92 келіге дейін Парвиз Кәрімов чемпион атанды. Сондай-ақ қырғызстандық Омар Ливаза 60,5 келіде жеңіске жетсе, армениялық Накоп Кахан Харутун 67-те олжалы болды. Өзге де салмақта қазақ боксшыларының шоқтығы биік болды. Жарыстың өте жоғары деңгейде өткен өзбек жігіттерді мойындап отыр. Қоланы қанаға тұтқан Сохибжан Садикжонов Нұрмағамбетов турнирінде осал боксшы болған жоқ. Қоланың өзі үлкен қиындықпен келді. Келер жылы бұл жарысқа жоғары дайындықпен келіп топ жаруға тырысамын деді. 27-ші рет қорғаныс министрлігі осындай халықаралық жарыс ұйымдастырып отыр. Жарысының ерекшелігі биыл 7 мемлекет осы біздің жарысқа қатысып отыр. Және де Қазақстан Республикасының 21 құрама командасы қатысып отыр. Осындай жарысының арқасында бізде жаңа аттары шығып отыр спортшыларымызға, армия спортшыларымызға жаңа аттары шығып отыр. Елордада бойчадан Қазақстан чемпионаты байрағын көтерді. Оған 10 өңір мен 2 қаладан командалар қатысып жатыр. Спорттың бұл түрі мүмкіндігі шектеулі жандардың қимыл қозғалысын дамытуға арналған. Мамандардың айтуынша, соңғы жылдары бойчаға қызығушылар көбейген. Ел біріншілігіне былтыр 50 шақты адам қатысса, бұл жолы олардың қатары 90-ға жуықтады. Жарыс ай соңына дейін жалғасады. Боча ойында зейіні тұрақталды, қолы жақсарды, және деген нақтылықты, дзю лақтыруды, дзю манағы көздеуді үйренді бала деген. Ол деген бізге үлкен жетістік. Және бұл ортаға келгелі біз дос таптық, орта таптық. Астанада спорт саласының мамандары халықаралық стандарттарға сай алғашқы медициналық көмек көрсету курсынан өтті. Польшадан келген нұсқаушылар қатысушыларға бір апта бойы қауіпсіздік және құтқару жұмыстары жөнінде практикалық сабақтар өткізіп, біліктіліктерін арттыруға көмектесті. Нәтижесінде қазақстандық кәсіби деңгейдегі 8 нұсқаушының 6-уы бірнеше күндік сынақтан өтіп, халықаралық деңгейдегі лицензиясы бар маманға айналды. Енді олардың алдағы уақытта өзге отандастарымызға үйретуге мүмкіндігі бар. Еуропа елдерінде әр 45 секунд сайын бір адам жүрек талмасынан қайтыс болады. Сондай кезде қасындағы азаматтардың осындай кішігірі медициналық білімі болса 80%-ға дейін аман алып болуға мүмкіндігі бар. Жер бетінде адам денсаулығынан асқан маңызды еш нәрсе жоқ. Сондықтан мұндай курстарға бейжай қарауға болмайды. Мен өзімен бірге Польшадан 6 нұсқаушы әкелдім. Олар қазір курс қатысушыларына барынша үйретіп жатыр. Шымкентте көкпардан жастар арасындағы 18-ші ел чемпионаты өз мәресіне жетті. Дүбірлі доданың ақтықсынына Түркістан облысы мен Шымкент қаласының көкпаршылары шықты. Жартылай финалда Түркістан облысы Атырау облысының құрамасын 8-3 жеңсе, Шымкент командасы мен Алматы облысы арасындағы ойын 9-3 есебімен аяқталды. Ал көптен күткен финалдық сайыста түркістандықтар жауапсыз 3 салым салып ел чемпион атанды. Айта кетейік, сайысқа әр өңірден 12 команда мен 140-ға жуық шабандоз қатысқан болатын. Жарыстың жалпы жүлде қоры 16 миллион теңгені құрайды. Қазақстанның екінші әлемнің 59-ші ракеткасы Александр Шевченко Ролан Гаррос турнирінің екінші айналымына шықты. Жерлесіміз алғашқы айналымда дүниежүзілік рейтингіде 82-ші орында тұрған ресейлік Аслан Карацевпен жолыққан болатын. 5 сетке созылған тартысты матчта Шевченко 6-4, 4-6, 1-6, 6-1, 6-4 есебімен жеңіске жетті. 3 сағат 15 минутта қазақстандық спортшы 13 эйспен бірге 15 брейкпойнттың 9-ын пайдаланды. Карацев 1 эйс 8 брейктен аса алмады. Енді Александр 3-ші айналымға өту үшін әлемнің 79-ші ракеткасы франциялық Корентен Мутемен сынға түседі. Әріптестер, әзірге әлішерде бар ақпараттар легі осы, сөз сүзгіні өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, әлішер. Жаңа Кукушкиннің жарыс жолынан шығып қалғанын білеміз. Жалпы Қазақстаннан кімдер қатысып жатыр, олар жарыс жолына қашан шығады?
Жалпы негізі 5 спортшы қатысқан болатын, Кукушкинді қосқанда, қазір жарыс жолында 4 спортшымыз қатысты, және Шевченко кеше өнер көрсетіп, жеңіске жетті. Бүгін 3-1-дей теннисшіміз жарыс жолына шығады. Олар жаңағы қыздар арасында Юлия Путинцева, Америка Құрама Штатының қызы Стивенспен бірге шығады. Және өзіңіз айтқан Рыбакина мен шығады. Және ерлер арасында Бублик жарыс жолына шығады. Жалпы үшеуінің де қарсыластары өздеріне жеңіл деп айта алам. Бұған дейін де кездесіп жеңіп жүрген қарсыластар. Тек Путинцева болса, былтыр осы дәл осы жарыста Стивенстен жеңіліп қалған болатын. Дегенмен мамыр айының басында есе қайтарды. Үмітіміз мол, спортшыларымызға жеңеді деген ойдамыз. Жақсы ақпаратыңызға рахмет, спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Спорт жаңалықтарымен шығарылымды тәмамдаймыз. Келесі жаңалықтар топтамасы эфирге сағат 9:00-де шығатын болады. Басты ақпараттық арна қосылып болсын. Амандықта жүздесейік.